Евроодақ елдерінің сыртқы істер министрлері Брюссельдегі кездесуде Иран шенеуніктеріне қарсы санкциялар салу туралы шешім қабылдады. Қара тізімге 30-дан астам ұйым мен Ислам революциясы сақшылар корпусының өкілдері енді. Шара олардың Европадағы активтерін бұғаттап, одақ аумағына кіруге тыйым салуды қамтиды. Осымен қатар одақ кеңесі Киевке кезекті 7-ші әскери көмек бөлу туралы келісті. Уағдаластыққа сай Украинаға Европалық бейбітшілік қорынан 545 миллион евро бөлінеді. Брюссель мен Тегеран арасындағы қарым-қатынас Иран мен ядролық келіссөзге байланысты қайта шиеленісіп кетті. Оның үстіне Иранда соңғы айларда одақтың бірнеше азаматы ұсталған еді. Бүгін біз Ирандағы қуғын сүргін үшін жауапты 37 жеке тұлғаға санкциялардың 4-ші пакетін қабылдадық. Оған осы елдің жоғарғы лауазымды тұлғалары, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері, саясаткерлер, және Ислам революциясы сақшылар корпусының қызметіне жауапты адамдар енгізілді.